14 жылдан бері Астананың көшелерін тазалайтын 48 жастағы Татьяна Мускинованы кейіпкер етіп Саламат Омаш көше тазалаушылардың тіршілігі туралы портреттік әлеуметтік материал дайындады. Ауыр әрі денсаулыққа зиян жұмыс істеп, зейнетке асыққан әйелдердің күтумен кешетін ғұмыры жайлы. Татьянаның әні де емес. Нұрсұлтан ұйқыда. Біз таңмен таласып қаладан шықтық. Ауылға апарар жолдың қос қапталы қалың қар. 50 шақырымдай өткенше, діттеген жерге жеткенше, қалғып, мүлгіп, әрең жүрдік. Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отырғандай, дәл қазір міне 4-ке 1 минут бар. Күнделікті дәл осы уақытта Нұрсұлтанның тазалығымен айналысатындар үйлерінен шыға бастайды. Арнайы автобустарға отырып, қалаға қарай барады. Бұл әрине қарын тоқ болғасын емес, амал жоқ болғасын. Біз қазір сондай қар тазалаушылардың бірі Татьяна Мускинованың Ақмола облысы Рахымжан Қошқарбаев ауылындағы үйіне келіп тұрмыз. Қалай демалдыңыз? Жақсы. Шай ішіп үлгердіңіз ба таңертең? Иә, шай іште тұрамын ғой мен. Іште тұрдыңыз ба? Үйдегілер ұйықтап жатыр ма әлі? Ұйықтап жатыр. Жақсы, онда автобус келіп тұр екен, жүріңіз. 48 жастағы Татьяна өзінің жұмысын ұят деп санамайды. Халықтың оған мүсіркеп қарағанын да қаламайды. Балаларын да, немересін де өзгеге қол жайғызған емес. Тек 14 жыл қар күреп, көше тазалаудан кей сәтте шаршаймын дейді. Аяғымыз бәрі батпақ болады, киіміз бәрі песок, лақтырамыз ғой, песок бәрі, суына, содан киіміз бәрі желеткеміз қап-қара болып, автобустар өте нетеді, суым шашып тастайды. Содан жылағым келеді, жынданып жылағым келеді шаршағаны. Қазақшасы көп қазақтан көш үлгері Татьянаның жұбайы жұмысқа барамайды, себебі денсаулығы жарамайды. Екі бірдей несие өзінің мойнында. Айтпеген күнде пагон таққандар мен әкімнің әр қадамын баққандардан сөз естімей, жылы үйімде жұмақтағыдай жатар едім дейді ол. Таңертең біз жұмысқа келгенде уже айтады, мұны бүгін отлет болады, или әкем өтеді, или жан таласады біз. Тез-тез жинау керек. Үлгіріп жан таласып жүгіреміз ғой, қазір өтеді. Рұқсат 5 минут сайын звондайды. Тез-тез қазір мұны өтейін деп жатыр, бүтейін деп жатыр. Біз ренжиміз кейде, не бітпейтін акимат, не бітпейтін прилет, отлет. Биыл Елордада қар қалың түсті. Ішкі, сыртқы жолдар жабылды. 1400 техника, 1600 жұмысшы қар тазалауы тиіс еді. Бірақ ауа райының қолайсыздығына байланысты, трассалардың жабылуына байланысты 350-ге жуық адам келеді. Астана тазалық жұмысшыларының 70%-ы ауылдан келеді. Себебі ауылда жұмыс жоқ. Тазалық мәдениеті жоқтар өздері біздің еңбекті бағаламайды. Сосын неге дұрыс тазаламайды деп сөгеді. Қазіргінің адамдары тіпті жасқа да, ағарған шашқа да қарамайды дейді зейнет жасынан асқан қар тазалаушы. Шала келсе енді ары қарай істей беремін деп ойлайды. Ақша керек қой қазір. Сондай мәселемен жүрміз деген. Әйтпесе пенсияға шығып үйде жатсам жатқанда кішкене ақша бар, кредит бар деген сияқты сондай мәселемен ақырындап жұмыс істеймін. Елімізде жұмыссыз жастар көп болғанымен олар бұндай жұмысқа келмейді. Себеп ерте тұру, жалған намыс, сосын әрине жұмыстың ауырлығы. Сондықтан бұндағылардың басым бөлігі 40-тан асып кеткендер мен зейнет жасына жеткендер. Ал оларды алаңдататын басты проблема біреу ақ. Таң атпай тұрып мына жұмыста суық өткен аяқтан. Кейбіреуінің бүйірі ауырады, кейбіреуінің аяғы ауырады, белі ауырған. Бәрі таң атпай келеді. Сол үшін мына зарплатаны кішкене көтерсе, содан кейін мына ер адам, әйел адамның пенсияға шығуын кішкене төмендесе, әйел адамдар 55 жаста шықса да болады. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап әйел адамдар зейнетке 59,5 жасында шығады. Ал 2027 жылы зейнет жасы ерлермен теңесіп 63 болады. Ер адам 55 жасында, әйел бала 51,5 жасында пенсионна зейнетақылық аннуитетті реттеуге болады. Ол зейнет жасына жетпей тұра, жаңа қаражатын сақтандыру компаниясына аударып, соның есебінен зейнетақы шығып, зейнетақысын сол өзінің жаңа жинаған ақшасына алады. Ал көше тазалау ауыр әрі зиянды жұмысқа жата ма жоқ па? Олардың жұмысына қатысты заң бұзушылықтар бола ма деген сауалды кәсіподақ өкіліне қойғанбыз. Жол жұмысшыларының жұмысы ауыр еңбекке жатады. Өйткені олар қолмен, күрекпен жұмыс істейді. Ауыр жұмыстың денсаулыққа зияны бар. Заң бұзушылықтар болған емес. Оның себебі Астана тазалық жауапкершілік шектелген серіктестігінде бастауыш кәсіподақ ұйымы құрылған. Кез келген еңбек тиісті бағалануы керек. Тікелей мағынадағы маңдай термен күн көріп отырғандарды алаңдататын тағы бір мәселе жалақы. Иә, биыл 25%-ке өскен. Соның өзі 100 мыңның айналасы. Бізде адам аз,
Например, мен өзім ерке басымен Калрускада жүрем, екі әйел. Қар тазалаймыз, лақтырамыз, су қар, оңай емес бізге. Сіздерге біз премияны көбейтеміз. Жалақыны биыл январда көтердік. Шында да бұл кісілердің жұмысы оңай емес. Кеше боран болған кезде, екі рет, үшінші ретте боран болды ғой, жолдар жабылып қалған кезде. Бұл кісілер облыстан келе алмай қалды. Бізде 400-500 адам келе алмай қалды. Сол кезде қиындықтар туындады бізде. Себебі қалада келіп барып істейтін адамдар аз. Ауылдардан келеді бізге. Расында аяз бен боранды күндері қалаға жол жабық. Сондықтан қала тазалығына жауапты жұмысшылардың жағдайын жасамаса, олардың айлықтары көбеймесе, бұл күнге де жете алмай қаларымыз анық. Ауылда вообще жұмыс жоқ. Еркектер көбісі охранан істейді, әйелдер аэропортта пол жуады. Бірақ оңда, например, пол жуғада аэропортқа кіре алмайсың, оған блатпен кіресің. Блат керек қой, бәрі қазір пол жуғада ешкім алмайды, например. Татьяна Мускинова осы жұмыста жүріп зейнетке шыққысы келеді. Бірақ оған басты байлығын күтіп ұстауға мүмкіндігімен уақыты жете ме? 63-ке біз Құдай біледі, жетеміз бе, жетпей шығармыз. Кредитіміз бар, енді білесіз ғой, қазақпыз, например, той жасаймыз. Қызым үйленсе той жасау керек, ұлым үйленсе той жасау керек. Премия береміз деген бір акиматтың премиясы дей ма, білмеймін, сол берген жоқ. Енді ойлатшамыз, ойлап отырмын, 8 мартқа береді шығар. Көп еңбек еткенге бақытта басын еді. Бірақ ауа райы ғана емес, адамдары да суық Астанадан мейірім табу қиын. Белі бүгіліп, балтыры қақсаған аналары мен айбаты қашқан әкелер кеш қарая үйді үйге тарайды. Олардың арасында Татьяна да бар. Оның бүгіні ертең тағы қайталанады. Ол ертең тағы келеді. Ол кезде де Нұрсұлтан ұйқыда болады. Саламат Омаш, Бақтияр Омар, Апта.